Шетелдік бақылаушылардың сайлау барысын бақылап, мониторинг жүргізуіне барлық жағдай жасалған. Бұл туралы Орталық сайлау комиссиясында ТМД бақылаушылары миссиясының жетекшісі Евгений Слобода мәлімдеді. Оның айтуынша, бүгінге дейін аталмыш тараптың 111 мүшесі аккредитациядан өткен. Қосымша 130 бақылаушының құжаттарын комиссия қарауда. Сонымен қатар олар алдағы күндері өңірлердегі сайлау учаскелерінің дайындығымен таныспақ. Біз алдымызға нақты міндеттер қойдық. Әр өңірде бақылаушыларымыз болады. Жұмысқа кіріскен 5 күннің ішінде Ақмола облысы мен Астана қаласындағы сайлау учаскелеріне бардық. Миссия құрамында 240-тан астам байқаушы болады деп айтуға толықтай негіз бар. Сонымен қатар, біздің құрамға ТМД-ға қатысушы мемлекеттердің парламентаралық ассамблеясының, Беларусь пен Ресей одағы парламенттік жиналысының, достастықтың атқарушы комитетінің өкілдері де кіреді.